Сокольдо гидросекльдерді қолдынуға тыйыл салы сонышталды, тиешелі мұйзам долборын депутат Эльдар Сулайманов темелгеледі. Ақырқы уақта жақы туристик сезонды Сокольдың аймағында гидросекльдер қатышқан қырсықтар қатталып жатат, аның есепетінен адамдардың өмірі қиылуда. Гидросекльдер көлдің экологиясына дағы теріс тәсірін тигізет, андықтан Сокольдың аймағында эсология спорттық бағытта пайдаланса айыппұл салу сонышталды деп жазылады негіздемеде. Мұйзам долборына ылайық гидросекльдерді қолданғандығы үшін жеке жақтарға 5000 сом, ал емес юридикалық жақтарға 10000 сом айып салынады. Бұл әрекет қайталанса жеке жақтарға 15000, юридикалық жақтарға 20000 сом айыпқа жығу сұнышталуда. Біздің досу бұз Досым ақша көп бол бой Жұмышсыз жөнтік тол бой Тойнода шығарып ал Жөнтік көп ақша салып ал Ақша ғойым бар, не ол? Ек ғойлым бар, адам ой кет Жоғарғы кеңестің социалдық саясат бойынша комитеті 24-ші еңдағы жиынанда жарандардың денсаулығын тамекенен никотинді керектөнін, кесеппеттерінен жана тамеке түтінінің тасырынан қорғау жөндігі мұйзам долборын 2-ші жана 3-ші оқуда қолдады. Мұйзам долборын жоғарғы кеңестің депутаттары Шайырбек Ташиев, Алишер Козыев, Бекмырза Ергешев, Айбек Маткеримов, Марлен Алматалиев жана Исатбек қызы Аида демелгілеген. Долборғы ылайық электрондық тамекені пайдалануға тыйыл салу жөндігі мұйзам бұзған жеке жақтарға 40000 сом, юридикалық жақтарға 60000 сом өлшемінде айып салынады. Электрондық сигареттерді сатуға тыйыл салу жөндігі мұйзамды бұзу жеке жақтарға 50000 сом, юридикалық жақтарға 65000 сом айыпқа жығылады. Электрондық сигареттерді ташып келгендер 150000-ден 200000 сомға чейін айып салынады, же 1 жылдан 2 жылға чейінгі мөлшерге еркіндігінен ажыратылады. Жоғарғы кеңестен тармақты комитеті мектептерді смартфон қолдануға тыйыл салған мұйзам долборын жақтарды, аны депутаттар тоғы іштеп шыққан. Демілгешілердің айтымында бұл қадам оқушыларды телефондың теріс тәсірінен сақтау мақсатында жасалуда. Мұйзам қаулаланса мектеп жамааты смартфон қолдануының ішкі тәртібін іштеп шығышы керек. Тағырағы оқушы қайсыл ұшырда жана қайсы жерді көтеріп жүре алышы тақ жазылуы зарыл. Бұған шейін президент Садыр Жапаров білім беру министрлігіне чөнтік телефондарды мектепке қолдануға оныға тыйыл салған еларалық тәжірибаға көңіл бұрыны тапшырған еле. Қуанычбек Бөкентаев башқа ішке өткендігіні байланышты ұлттық банктің төрағалығынан кетеді бұл туралы аталған банктан білдірішті. Аның орнына кімгелері азырынша белгісіз. Мұйзамға ылайық ұлттық банктің төрағасы жоғарғы кеңестің шешіміменен қызметінен босатылады. Парламент 2021 жылы сентябрьда Қуанычбек Бөкентаевты ұлттық банктің төрағасы болып дайындалышын қолдаған. Төрағалық қызметтен кеткен Толқынбек Абдығұловтың орнына Бөкентаевты президент Садыр Жапаров көрсеткен. Аға шейін Бөкен Тайф ұлттық банктің төрағасының орынбасары болып іштеген. Президент Садыр Жапаров 24-ші июнда Бельгияға іш сапарымен ұшып кетті. Сапардың алқағында 24-26 июнда мемлекет басшысы Бельгияның королі Филиппмен жолығушады. Ушул эле күні Европа кеңештің президенті Шарль Мишельмен дағы ресми жолығушысы күтілуде. Сөйлөшүлөрдүн жүрүшүндө Кыргызстандын Европа биримдиги жана Бельгия менен соода экономикалык кызматташуунун учурдагы абалы жана келечеги талкууланат. Президент менен кошо тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев президенттин администрациясынын президенттин жана министр кабинетінің шешімдерін даярдоо бойынша башқармалығының басшысы Азамат Кадыралиев, тышқы саясат бөлімінің басшысы Мұратбек Азымбакиев, Қырғызстанның Бельгиядағы елшісі Айдит Эркин, транспорт және коммуникациялар министрі Тілек Текебаев, экономика және коммерция министрі Данияр Амангелдиев, финансы министрінің орынбасары Руслан Татиков кетішті.
Кыргызстанда 224 бала 115 фостердик үй бүлөдө тарбияланууда. Бул тууралуу эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда былтыркы жылга салыштырмалуу фостердик үй бүлөдө анда тарбияланган балдардын саны дагы 20% көбөйгөн. Маселен 2023 жылы 1 июнга карата 97 фостердик үй бүлөдө 188 бала тарбияланган. Фостердик үй бүлөгө дагы 45 бала талапкер катары министрликтен аймактык бөлүмдөрүндө каттоодо турганы кошумчаланды. Мындай үй бүлөлөр турмуштук оор кырдаалга кабылган балдарды убактылуу карап беришет. Жогорку кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбековдун пикиринде бүгүнкү күндө жаштардын көбү сабатсыз жазышат. Кадырбеков өзүнүн дарегине келген кайрылуу каттарында дагы каталар көп экендигин белгиледи. Билим берүү жана илим министри Доктургүл Кендирбаева мугалимдерге коюлган талаптар күчөтүлөрүн, педагогикалык окуу жайларга тапшыруунун босого баалы жогорулатыларын айтты. Функционалдык сабаттуулук курч көйгөй болуп турат. Окуп түшүнүү көндүмдөрүн калыптандыруу боюнча ондогон мугалим окутулуп жатат, деди министр. Бишкек мэриясы Азия оюндарынын чемпиону Эрлан Шеровко баатыр белек кылууну сунуштады. Тиешелүү токтом долбоору Бишкек шаардык кеңешинин сайтына жарыяланды. Маалыматка ылайык, токтом долбоору Шеровтун спортту өнүктүрүүгө кошкон салымын эске алуу менен иштелип чыккан. Спортчу өлкөнү дүйнөлүк аренада даңазалап өсүп келе жаткан муунга сыймык жана үлгү болуп саналат, деп жазылат токтом долбоордо. Муниципалдык турак жай Тоңгоч Кичи районундагы 23 дарегинде жайгашкан. Эрлан Шеров Азия оюндарынан дүйнө чемпионатында коло медалды багындырган. Ошондой эле быйыл Париждеги Олимпиада оюндарына жолдомону камсыздаган. Шепкин атындагы жогорку театралдык окуу жайынын студенттери Кыргызстанда практикадан өтүп жатышат. Жалпы 22 студент Оштогу Бабыр атындагы музыкалык драма театрына бөлүнүшкөн. Алар эми 25-26 июнда театр көрөрмандарына өзгөчө чоң программадагы концерт жана спектакльди сунушташат. Студенттер кыргызстандыктар, алар Шепкин атындагы жогорку театралдык окуу жайында билим алып келишет. 3 жылдык өзүбүздүн эмени көрсөтөлү деп келдик. 3 жылда эмнени үйрөндүк? Ошону элдерге жайылталы деп. Бир жылдан кийин буюрса биз өзүбүз бүтүп келебиз. Анан ошого чейин биз өзүбүздү көрсөтөлү, башка жерлерге, элдерге таанылалы деп. Ошо концерт менен келгенбиз. Бул концерт жөн эле концерт эмес, мындай көрүп жүргөндөйчө. Биздин 3 жылда эмнени окудук? Мисалы, анын ичинде толтура элге тажрыйбасы чоң көп нерселер бар да. Күнү 25-26 июнь күндөрү алар өздөрүнүн спектаклин жана чоң концерттик программасын тартуулайт. Булар билебиз, биздин келечегибиз Шепкин окуу жайы менен Кыргызстандын тыгыз байланыштары бар. Алар бизге биздин өзүбүздүн балдарыбызды ошо театр искусствосу боюнча окутуп беришет. Биз кубанычтабыз аябай, себеби биздин тарыхый театрыбызда биздин Кыргызстаныбыздын искусствосунун, театрынын келечектери өзүнүн практикаларын өтүшөт.